Ал, достар, баршаларыңызға сәлем! Бүгін, мінекей, біздің бір салымшымыз кеше келіп, бір жағдаймен, белгілі бір семья жағдайына байланысты депозит сатып беріңіз дейді деп өтініш сұрап келген. Сол өтінішпен кеше біз депозитті саттық, аман есен саттық. Соған енді бүгін бұл кісі қайтадан депозит ашып берді. Қайттан депозит ашуға келді. Депозит бүгін аштық. Енді, Алла жазса, Құдай қаласа, депозитпен жаңа салымды бастаймыз. Жаңа салымды бастаймыз және де үйге алғашқы қадам жасап, енді келешекте үйді қанша пайызбен аламыз? Аламыз, Алла жазса? 5%-бен. 5%-бен аламыз. Сондықтан баршаларыңызға да жұғысты болсын! Депозит ашыңыздар. Егер де жабатын болсаңыздар, сататын болсаңыздар, жаңадан депозит ашуға әлдеқашан бізге келуге болады. Сол, табысты болыңыз! Рахмет. Осы кісімен танысып, бар мәселемді шешіп жатырмын. Өзім Тик Токтан тауып алдым. Болды, рахмет сізге.